Мына бір ауылдың әкімі әже Есімі Рахия, бір квартира тұрады. Көкшілерінде Алматыда ұлдары тұрады. Қызды кияға ұлды ұяға қондырған дегенде немерелері бар. Ата, молодой ата мен әжек әзірді әдемі. Сіздерде де құдаға алды мектепке бар біз, көкшілерінде алды мектепке бар ол жақын. Азаттықпен 10 жыл бірге оқығам, әбекімен 2 жыл бірге оқығам. Біз қайсымыз жақын екен. Бүгін жыл 12 жыл оқығам ғой. Рахия, мына кісі Азатбектің тоже класстасы не деп атыр? Жұбайы есімі Күләш. Мына Алматыдан бәрі осы ұйымдастырушы бәрі жағын істеп жатқан осы кісінің арқасында келеді. Қазір сіздерге айтқанда қазір микрозаводтың директоры оның сондай күрегімен бір жақсы келіп тұр. Айтып жатырмыз ғой, бәрі жүргенде де басқа уақытта да. Мінекей рахмет, мына аузымды айтып бүгін жаңағы бағана келген жерде азам айтып жатырмын. Енді осыдан жаңа бұрында көрген, кейіннен көрген жоқпыз ғой. Азатбек мамасы ау десе, мамасы ау десе жүрсем, жоқ ондайды айтпа дейді. Ол жақ жаңағы апамызды өзі білеміз жақсы. Жаңағы нағыз апамызды. Әйтеуір сол кісіні әйтеуір
жақсылығында, қызығында көрдім, сендер мен де соның соғысын енді жүр. Әруақ ұрза болсын деп жаңағы жасап атсын, үлкен рахмет. Мынау жолдастарымызда бәрі айтып жатыр. Мына апамыз ортамыз отыр, құдай қаласа. Әруақта денсаулық болсын деп. Жортқандар жолың болсын. Қосағы мен қосағы. Әңгі тойда қуанышта басымыз құрала берсін. Енді біз Алматыға көп бара бермейміз, сен енді ауылға жиі келіп тұрсай. Келіп тұрмын. Қай жылы келдің, онда бірге болдық. Сондай сондай ғой енді. Барсақ бізде енді ыңғайлы соған Мырзалек өзбаға кетіп қой айтып отырмыз. Алматыға барайықшы арнайы, ол жақта бар ғой, Азатбек бар, басқа бар, көп қой деп. Сол сияқты бір реті келсе не алса, бірақ әйтеуір шықпаймыз ғой ауылға. Айтамыз айтамыз естіртеміз ғой енді. Бірақ енді кім біледі бар боламыз ғой, отанды да боламыз. Ал мына келіп жатқан кісілерге рахмет, бәрі қуанышқа әзекеңнің негізінде келіп жатырмыз ғой. Жақсы әзеке, рахмет дейміз. Ал ішқой кеуі дастарханда басымыз қаласын сол қой. Ол жаңағы өткендеткенді айтып жатыр ғой, несін айта береміз. Бәрінде бірге жүзік қой енді қол. Басталған, сіз таза махаббатқа дейді әуір деп жатыр. Өйтсе бір класта оқыған, бір класта оқыған, бір класта отырған, махаббат содан бастап жалғастырған. Мынау кейінгісі махаббат туралы дәріс ендігіңіз бар біз мектепте. Осы сол өзі өтіп кеткен ғой. Құдайға шүкір жаңа айтып жатырмыз. Ұлды жаңағы қызды қияға қондырып жатқан, сонда ұлағатты үлгілі семьяның отбасы. Сондықтан мен бөле жарайын деп тұрған жоқпын, өйткені екеуіне бір тілек берейін деп тұрмын. Маған тұрайын. Толықты отырып бір дұрыстап. Қазақ деп отырса ғой, тіліп аймайды деген мақал бар мына. Апаның басына белбеуін ашып, елге келіп, жігіттердің басы қосып, қариялардың басы қосып жатқан сенің айында көрмесе ағайын жат, соңында көрмесе жер жат деп, мынау енді әзеке балалық шақты бірге өткізіп, ел күнінің топырағын бірге кешіп, Наурыз Құлапаның талай құрт майын жеген қызбыз. Жаңағыдай ол кезде мектепте оқып жүрген уақытта бір теміршілер командасы деген болатын. Ана жаңа бір апаларға барып Жартыбай деген Жартыбай емес, Жараспай. Иә, сол кісінің үйіне барып көмектескенде Наурыз Құлапай, ей немене қылып жатсыңдар деп, өйстіп көмектесіп жатырмыз деп, сөйтіп ана көзін көрген міне жаңағыдай әбекең айтып өтті, өлдірмей тіріп алмайды деп. Енді Құдай қаласа сол үлкен кісілердің әруақтары қолдап өтсін, жақсы тілектің барлығы періштенің құлағына шалынсын. 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан деп қарап тұрсын, не бір кісілер дүниеден өтіп кетті. Өзіңнің ұлғайғандығыңды бір партада отырсаң да, бұрын абыт дейтінен мына немере болып келін алғаннан кейін еріксіз өзің сол ұлғайғанға әбеке деп айтады екенсің. Сол жақтан әзеке міне жаңағыдай елдіге келіп жатқан уақытта, құрдасты әкеліп жатқан уақытта асықпай үйден дәм ішіңіздер, мың сіз бізден, бір сіз бірдей көшеде сіз дегеннен оттың басын көріп кеткен бір ғанибет адам бар. Баршаңызға амандық тілеймін. Інісі бардың, тынысы бар, ағасы бардың, жағасы бар деп мынау қайбылардың үлкен не жасалып келіп, жаңағы бұл хабарды мен 3-4 күн бұрын естігем, телефонмен осылай депті деп. Сол бір өзіңе бір қалай айтсам болады, еріксіз адамға бір сондай бір сағынасың ғой, сағынасың кластастарыңды. Қадыш айтып еді, қырық рудан жинадық деді деді ба, бәріңді сағынам. Осы бас қосыңдаршы деп, мектеп бітіргенімізге қазір 30 неше жыл болды. Бір бас қосу дегендерде біздерде әлі 30 жылдан асып кластастарымызды көрмегеніміз де бар. Сол сияқты оны айтпаңыздар, ол қуаныштың несі, көңілдің толқығаны. Міне сол үшін амандықта, денсаулықта кездесе берейік. Өмір бар болса, жаңағыдай құда қаласа жылына бір бас қосып, іштегі балалық шақ дегенді сондайларды бірге айтып бөлісіп сөйтіп тұрады. Міне сол үшін ал соны мен сол екпіндінің әрбір адамын, біреуін аға тұтыппын, біреуін сіңлі тұтыппын, біреуін жеңге тұтыппын. Бірақ рахмет, байекеңдерді қай жерде жүрсем де ол қожа емес,
Мен наймандарды былай не көремін. Жақсы көремін. Ортасында болғаннан кейін. Қожамын қайсың дегенде найманымын деп қой біре. Алдыңдар дегенде қой бермен қой бермен. Жемесі. Қандай өлең айтады. Мына ағайын бұрын көз көргендердің басын қосып, осылай түсі үлкен құран бағыштатып, аяғыма көз жамалады жақсы отырысқа жалғастырып жатқан үлкен көрігендіктен үлкен ғанибетті мен істемесі келмін. Сондықтан мына жақсы қызмет жасап жатқан жігіттер бар, бәрі де індері болып келеді. Мына қайырымдының жоралары, жолдастары, мына азаттық келтірген осылар жүргізіп қызмет жасап жатыр. Сондықтан мен бөле жармен, мына Айдар апай мен Ырысбек екеуіне бір тілек тілегім келіп тұр. Әбеке бастан, бізбен қосыла екеуіңізге бөлек. Келіп отырамыз деп ішеді. Әстелей жолдас. Кәрінәрбай болды. Ау. Әстелей кәрінәрбай. Заман тұрыс болсын, ел аман болсын. Алдыңғы тоғын ағалар аман болыңыздар. Кейінгі тоғын үлілері жетіле берсін. Бала шағамыз аман болсын. Кілең тойларда сұрасай. Қызым әшінегіз аман болып, жылына екі рет кеп тұрыңыз, жеңгеміз екеніңіз. Бір субота, пятница бер, субота кеп тұруға болады ғой. Екі жаңағы ортасы жол қылып жүре беріңіздер. Барлықтарыңызға да бақытты дастархан тілеймін, барлықтарыңызға да ауызбіршілік тілеймін, барлықтарыңызда бала шағаңыз қызығатын көре беріңіздер. Рахмет. Үлкен бір жұмыстың басын бітіріп, мынау балалық негізі парызыңызды үлкен әжеңіздің алдында өтедіңіз, басында белгі қойдыңыз, құран оқыдыңыз. Мінекей міне үлкен кісілер жаңағы бата беріп тілек айтып жатыр. Кеше бала шағасын әрқашанда дендеріңіз сау болсын, отбасыларыңыз аман болсын, қызығушылық қой бола берсін. Бәрі дейміз, ол ағайын деген туысқандығымыз нығая берсін. Әр отбасы енді алда енді қызығушылық бола берсін. Сол үшін алайық. Шықтың сен қанша қырға, шаршады желге тұнып, анашым шаршадың ба, шаршадың ба. Дүние құлпырады, боялым даланырға, сонда да мен тұрамын, өзіңнің жанарыңда. Сонда да мен тұрамын.
Жайнаған балғын гүлмен, жанынан жасыл бағын. Өзіңмен жаным бірге, мәңгілік қасыңдамын. Сонда да мен тұрамын, өзіңнің жанарыңдай. Сонда да мен тұрамын, өзіңнің Yeah.
Базеке, мына көп-көп рахмет. Ауылдың атынан, азаматтардың атынан мінекей. Достарыңызға рахмет. Естіп кеп бағана бәрі сәлем беріп отыр екпін азаматтар. Мінекей рахмет бәріне де мінекей. Сондықтан барлық семейге қуаныш, құда қаласа, бәрімізге бір алла абырой берсін. Осы жерде бір пауза. Енді мына Азекеңге өтекеңді бір осы бір неткенді бір крышка салайық, өзіме крышка салайын деп осы бір лебізін білдіріп өз ниетін көрсетіп отыр ғой. А вас осы жерде біздің жеңшемізге Әбдірахман алып қалған екен өзі. Қандай тілегі бар өзі екеуі біледі. Жеңшемде сөз. Ақсақал ретінде жаңа айтып отырмын, мынау нағашы іні болып жатыр. Мынау туған інім өзі подарок сөз бола жатыр. Мынау енді бар ғой оныңдегі нағашы іні болған мінекі ініме мына жаңа осындай еңбек атқарып жатқаны үшін мына костюм шалбарды жабайын деп отырмын. Біле білсең найман ұлы қорған ғой, аз қалыптың ішіндегі орман ғой. Қазақ қазақ болмай тұрып ағайын, найман деген мемлекет болған ғой. Жау келгенде найзаларын ұстаған, мына мен де бабаларға ұқсаған, біле білсең Қазақстан кіндігі ұлы таудың наймандығы ғой ұстаған. Міне нағыз қазақтағы ер жігіт, бүкіл әлем мойындаған көз тігіп, тұңғыш қазақ таэквондо шебері біздің найман, ер Мұстафа Өзтүрік. Саясатпен бар әлемге танылған, шындық іздеп бір Аллаға табынған, мойымаған отырса да түрмеде біздің найман Жақиян ғалымжан. Міне жігіт құлашылған заңғарға, қазақ елі жоғалмайды ол барда, Қазақстан елтаңбаның авторы біздің найман Мәлібек жандарда. Жігіттердің сөз бермеген сөз берсе бас жағына барыс байыз ендеше деп еп сұлқатып құлай кетті, ұстаған тастай салып жүгіріп деп осы бетінен сүйіп ет ән қызарып кемпір 12 сом пенсияда. Оны ол кезде жаңағы 27 жылдары анау движной жаңағы передвижной кино келетін еді ғой. Соларды сол киноға кейде ақша таба алмай талай жаңағы аққан замандар болды. Соның бәрін көріп енді келатырмыз, мынау үлкейіп ер жеткен сол бәрі осы кемпірдің арқасы ау, сол осындай бәрін тәрбиені көріпті. Қалжан батыр бәріміз бірге көріп жүрдік қой. Сонда осында бешірлерде Қалжан жаңағы екпіндім көшеңді лайда болса кешемінді бір сонда маралды жасай жаттым. Соған салып айтып сол топырақты екпіндім ана жаман баланың өзінде тұр. Қазір қарасаң арасы бір жарып жақын бізді жаңа сонаға жаңағы осы жерде оқыған екеуі арасы қандай қашық әрең жетіп барауға келіп әрең қайтады деп тимебай көсенші тракторымен апарады деп ол көсенші көсенші трактор табылса қуанады деп қой ол жаяу болып жаяу жаңағы қайтып сол ортаның бәрі қазір жап жақын болған сияқты. Оның бәрі жаман бала жаңа кім жаңағы ақбас тойдай жатыр енді ауылдың әр жерін айта берсең бір тарих сондықтан мінекей қай уақытта болсын осы ауыл деп өстік, ауылдан шыққан біз болсын ауылым сендер аман болыңдар. Мынау қанша сырттық дегеніміздің бәрі осы жерде жаңа дәмін татқан осы сендер тұрғанда мен енді қанша жаңа кім әділ айтып жатыр ойбай сендер бір үлкен жігіт бір сіздер сияқты болып армандайтын едік деп жаңағы комбайнды жүргенде біз әлі көңіліміз жас жаңағы жамбыл айтқанда көзді бір ашуғанша өмірде мына 24-ке келіппіз. Енді мынау бәрі қаяқта жүрсек те осы сіздердің жаңағы осындай бір осы жылға азық енді мен үшін бар осы ауылға барғанда осы жылға азық әрқайсысы еске түсіп бір жаңағы неғылып сол осы әр уақытта бұл жақта сіздер аман болыңыздар. Ол жақта біз қанша ұшып кеттік осы қатырдық дегенмен осы жердің топырағы осы жерден шыққанбыз. Осы жердің осы сендердің қасиеттеріңіз аман болсын. Жаңа айтып жатыр ғой бізден академикте шыққан жаңа кімді байекенттінді байекенттен анды бір екі рет жоғ ол байекентте бәрі министрде шыққан бәрі шыққан осы жаман екпіндің кішкентай ауылдан жаңағы жандарбекті жандарбекпен талай өзі бірге жүрдік. Мынау біздің елтаңбаның авторы ол мастықтан жүріп те мәшинеге жапсырып қойып жүрдік еріпте бірінші шыққан кезде ол мінекей мынау біздің ауылдың жаңағы сондықтан мінекей бәрі қасиетті екпінді қанша деген ол жұрт біреуге жағар біреуге жақпас өзім үшін қасиетті өзім үшін оның топырағы алтын әр ана тозған жаңағы шыбықты орда таман ауылы деген оны беріп жатқандар түк бәрі көз алдында сайрап тұр. Анау томар жаңағы қонарбай бауына келіп өріктер етін ол өріктің бәрі қазір кетті. Құрттан аға құрт мектепте құрт өсіреді оған жібек жаңа тұтты апарады қазір тұтты бәрі қайда кетіп қайда қалай айтарлықтан білмей тұрмын бәрі сіздер аман болыңыздар. Мына менің нәукеме сол наурызкүлдің осы еңбегі осы сендердің арқаңда өсіп отырып тәуір мінекей сіздерге рахмет. Бірақ жаңағы
рахметтен басқа айтарым жоқ.